Сәлем, қыздар. Біз мынандай жуан жіптен шапка тоқимыз қазір. Картопо деп аталады. 200 грамм, 30 метр. Мен жақсы жіп таппадым. Жақсы түс тапқан жоқпын. Осындай түрлі түсті жіп ала салдым. Және басында мен спицы 10 мм алдым, бірақ бұл сәйкес келмеді. Сосын күйеуім маған қолдан спицы жасап берді. Үш карандашты скотчтадық. Одан кейін қағазбен орадық. Қағаздың сыртынан скотчпен жақсылап орап тастадық. Сыртын фольгамен орадық. Дәл осылай 4 спицыды жасап берді маған. Қолдан жасамайым, сатып алам десеңіздер, 20-25 мм спицы алсаңыздар болады. Фольганың сыртынан скотчпен. Кеттік бастаймыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Жіптің ұшынан айқастырамыз. Жіпті суырып шығарамыз. Енді бірінші спицыға жіптерді тіземіз. 6 жіп жетеді бір спицыға. Айқастырамыз. Осылайынан кіргіземіз. Айқастырамыз. Кіргіземіз, айқастырамыз, кіргіземіз. Төртеу болды, бесінші, алтыншы. Алты жіп ілдік, келесі екінші спицыға тіземіз. Келесі екінші спицыды аламыз. Оны мына бірінші спицыдың астына қойып, жалғастырамыз ары қарай. Бұған да 6 жіп ілеміз. Дәл жаңағындай айқастырып, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау. Ары қарай 3-ші спицы. Оны да осылай астына қойып, 6 жіп ілеміз. Бізде барлығы 18 жіп болды. Енді мына жіпті мына жаққа өткіземіз. Және мына екінші жіпті мына спицыға өткіземіз. Екеуінің орнын ауыстырамыз. Себебі бізге біріктіру керек. Енді 18 жіпті тоқып шығамыз қазір. Төртінші спицыды аламыз. Артқы жіптен тоқимыз. Оң ұзырғы енді. Осылайынан тоқып шығамыз. Бос тоқимыз, қатты тоқмаймыз. Алтауын тоқыдым. Келесі алтыншы жіпті тоқимыз. Бұны да артқы жіптен тоқимыз.
Енді үшінші спицадағы жіпті тоқимыз. Бұны да дәл солай тоқимыз. Артқы жіптен оң узормен тоқимыз. Мінекі осымен бірінші қатар бітті. Енді екінші қатар тоқимыз. Екінші, үшінші, төртінші, келесі қатарларының бәрі енді бұлай тоқылмады. Жаңа арттан алдық қой, енді алдыдан алып тоқимыз. Сонда бізде узорымыз кішкене түзу болып шығады. Бұл барлық қатарлар оң узормен тоқылады, бірақ та жіпті алдынан аламыз. Барлық 18 жіпті осылайынан тоқып шығамыз. Неге екінші қатар бітті. Енді ары қарай осылай айналдырып тоқи береміз. Осылай айналдырып тоқи береміз. Алдынан аламыз. Мұт кетпейміз, артынан алмаймыз. Неге мен бірнеше қатар тоқыдым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Менкі 9 қатар болды, 12 қатарға дейін тоқуға болады. Енді біз
қысқартамыз. Бірінші бес жіп тоқ аламыз. Бір спицеде бізде алты жіп қой, соның бесеуін ғана тоқ аламыз. Төртеу және бесінші. Соңғы алтыншы жіпті мына жаққа өткіземін. Өткіземін де екі жіпті қоса тоқимын. Осылайынан біз қысқартамыз. Яғни соңғы жіпті қысқартып отырамыз. Келесі бірінші тоқ аламыз. Соңғы бір жіп қалды, оны мына жаққа өткіземіз. Екеуін бірге тоқимыз. Осылайынан айналдырып тоқи береміз. Соңғы жіпті келесі спицеға өткізіп, қысқартып отырамыз. Спицеда 2-3 жіп қалғанша қысқарта береміз. Соңғы жіпті мына жаққа өткіземіз. Екеуін қысқартамыз. Бірге тоқимыз. Жаңа айтқанымдай, соңғы 2-3 жіп қалғанша қысқарттым. Енді жіпті қиып тастаймыз. 20-30 сантиметр жіпті өлшеймізде қиямыз. Болды, енді тоқмаймыз. Мына қиған жібімізді спицедағы жіптерді өткізіп аламыз. Барлығын осылайынан өткізіп аламыз. Тартамыз қаттырақ, ішіне жіпті өткіземіз. Неке осылайынан тартамыз. Енді бізге бұл жіпті жасыру керек. Енді бізге мына жіпті жасыру керек. Қазір былай істеймін. Жіпті екіге бөлемін.
сіздердің ойларыңызға басқа бір тәсіл келсе, өз беттерінше жасыруға болады. Екіге бөлемінде осылайынан крючокпен өткізіп, бір түйіп аламын. Әрі қарай жіптерді осылайынан жасыруға болады. Енді оң қаратып, бізде мына жіп бар, ең бастапқыда басталған жіп, оны бізге жасыру керек. Шапканың ішіне емес, сырт жағынан жасырамыз, себебі ол қайрылып тұрады. Слайнан білдіртпей жасырамыз. Мінекей осымен дайын болды.